еліміздің бірқатар аймақтарында қатты жел үйлердің шатырларын жұлып әкетті атырау облысында 22 екі нысан оның ішінде мектеп аурухана ғимараттары мен жеке үйлер осындай жағдайға ұшыраған қала маңындағы үш кен жарықсыз қалды алматы облысында да төрт бірдей ауыл сонымен бірге қарағанды солтүстік қазақстан облыстарында да елді мекендер жарықсыз отыр жолдарды қар басып көліктер ә, далада қалған қар аралас жауған жаңбырдың салдарынан көктайғақ болып жүріс қиындады құтқарушылар кейінгі бір тәулікте 260 адамды қар шығарды олардың елі үші астана қызылорда бағытында жолға шыққан автобустың жолаушылары оларға уақытылы көмек келіп сарышағанаңға сар жеткізілген төтенше жағдайлар қызметі сақтыққа шақырып жолдарда бүгеп тұр кей мақтарда желдің екпіні секундына 30 метрге дейін жеткен